қазагро ұлттық басқарушы холдингі бүгінге дейін жылына 100 мың тонна сүт өндіретін 29 ферманы қаржыландырды сондай ақ агроөнеркәсіп кешенін дамыту мақсатында шаруалардың жаңа техникамен асыл тұқымды ірі қара сатып алуына қолдау көрсетті осылайша елдегі азық түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге өз үлесін қосып келеді қазагро холдингіне жататын еншілес аграрлық несие корпорациясынан несие алып кәсібін домалатып отырған шаруашылықтың біріне әріптесім талғатбек қожа барып қайтты ақмола облысы шортанды ауданына қарасты камышенка ауылы сырттай қарағанда шағын елді мекен десе де мұнда ірі жобалар жүзеге асып жатыр дүйсенбай елдебай басқаратын шаруа қожалығы бұйыл аграрлық несие корпорациясынан 505 миллион теңге қаржы алып украинадан асыл тұқымда 400 бас ірі қара келген. сүт сиырлары и екі соларға арналған ферма соның құрылысын алғанбыз енді міне бірінші екінші кезең мал келді бірінші міні жүз елу сегіз бас кеше екі машина тағы елу сегіз бас келді енді қалғаны жолда келе жатыр бұл төрт жүз бас сиырдың келген арқасында өзімізде сүт өндіруді екі есе ұлғайтамыз оған дейін бізде мысалы міне алты тире алты жарым литр күніне сүт саусақ енді бұлардың арқасында бір он үш тоннаға дейін сүт шығарамыз шаруа қожалық мал бағумен қатар егіншілікпен де айналысады яғни жайылым мен жем шөп дайындауда тапшылық жоқ жеңілдікпен берілген несиенің арқасында қора жайында жаңалап жатыр одной из задач это мы решаем вопрос бұл шаруашылықты қаржыландыру арқылы біз сүт тапшылығы мәселесін шешіп импортқа тәуелділікті азайтамыз екіншіден сүт сапасы жақсарады шаруашылықты кеңейтуге мүмкіндігі мол олар жемшіп дайындау мақсатында қосымша несие алуға сұраныс берді егер ол мақұлданса жобаның жалпы құны екі миллиард теңгеге шығады бүгінде шаруа қожалықта 150 дей адам жұмыс істейді енді жаңадан 10 жұмыс орны ашылмақ осылайша қазагроның қаржылай қолдауы азық түлік қауіпсіздігімен қатар еңбек нарығына оң әсер ететінін көрсетті талғатбек әбдуқожа ермек кеншімбек хабар 24.